Слайд миымыздағы ішкі фильм. Қайта-қайта ойланатын образ бар ғой. Біз соны таңдап жүрміз. Көп жағдайда ішкі күй тыныш емес. Болашаққа алаңдау, өткенге өкініш, күмән, қорқыныш. Жақсыны армандаймын, бірақ дәл осы күй сол армандарға кедергілер тудырады. Әлеммен арпалыспаңыз, тек жай ғана менің әлемім маған қамқор, менің қолымнан бәрі келеді деп сеніммен жіберіңіз. Осы тыныш күйде қалаған арманыңызды орындалғандай сезініңіз. Қарсы тұрмай, рұқсат берген сәтте, сол арманға өзіңізді лайық көргенде, әлем өз кереметін ашуға мүмкіндік алады. Жаңа мүмкіндіктер, сәттілік, шешімдер табиғи түрде өміріңізге тартыла береді.